Қайырлы күн, қайырлы кеш. Бүгін бізде 12-ші сабақ. Жалпы бүгін тақырыбымыз бойынша регрессия. Регрессияны әркім әртүрлі түсінуі мүмкін, біреулер үшін мүмкін жаңа тақырып болуы мүмкін. Жалпы зерттеуде, қандай да бір үлкен зерттеу болмасын, біз кез келген айнымалылар деп айтады. Негізі айнымалыларды қолданған кезде ол айнымалылардың қайсысы тиімді қолдану керек, қайсысы маңыздырақ әсер етеді біздің, яғни dependent variable деген. Негізгі зерттеу мақсат қойылған айнымалыға осы регрессияны табатынбыз негізі. Бірақ регрессияға дейін мен мынау Skikit-learn деген библиотека бар. Біз осы уақытқа дейін Pandas-ты көрдік, NumPy, одан кейін Matplotlib пен Seaborn-ды айтқан едік. Бұл орнатылатын кітапханалар. Сондай кітапханалардың бірі Skikit-learn. Бұл кітапхананың күштілігі сол. Негізі бұл машиналық оқыту болсын, немесе мынау жасанды интеллект болсын, немесе кәдімгі зерттеулерде көп қолданылатын мынау, яғни ғылыми құрал ретінде арналған бір библиотека. Бұл өте жылдам жұмыс істейді. Бұған негізі астында NumPy мен SciPy деген бар. SciPy деген тағы да бір библиотека бар. Бұл Scientific Python-да, бұл жерде зерттеуге арналған Python библиотекасын бірге қолданып, содан кейін ғана бір сол екен қолданып бір кітапхана жаңа бір модуль шығарған. Енді қараңыздар мына жерде. Біз бүгін өтетініміз, мынау регрессияны өтеміз де, сол SKLearn-ның ішіндегі жай ғана бір бөлігі регрессия. Регрессияның өзінде бүгін бірсыпыра түсіндіремін не екендігін, бірақ осы SKLearn-ның ішінде бұдан басқа мынау машиналық оқытуда болсын, немесе мынау кейде классификациялық проблемалар дейді, мысалы yes-no болмаса, мысалы ертең ауа райы қар жауа ма жаумай ма деген сияқты сол секілді проблемалар шешуге, немесе егер бірнеше класс түріндегілер болса, егер бір сурет болмаса, енді жалпы айтып отырғаным, мысалы бірнеше заттар болатын болса, солардың әрбір өзінің кластарын ажырататын болсақ, мысалы бір сурет болатын болса, ол суретте мысық суреті болуы мүмкін, немесе ит суреті, бұл жерде де классификацияға байланысты бөлінеді. Сөйтіп одан бөлек кластеринг дейді. Бізде кластеринг дегенде, енді бүгін бізде қарастырамыз, негізі осы үш сабақтың біреуінде кластеринг бар. Бұл жерде кластеринг дегенің, мысалы біз білмейміз. Негізі машина оқыту кезде, бір енді кішігірім айта салайын, машина оқытуда үш түрлі тип болады. Үш түрлі дегенім, supervised learning дейді. Негізі supervised learning деген сөз, біз өзіміз мынау таргетті, яғни мақсатты, және өзіміз айнымаларды теріп береміз да. Ал мынау классификациялық проблемалар шешкен кезде, бұл жерде біз кәдімгі алдын ала қандай классификацияның түрлері бар екендігін көрсетеміз. Ал кластерингде, бұл жерде сізге өздері осы компьютердің өзінің есептеуі арқасында ұқсас типтегі кластарды біріктіреді. Енді мынауда да біреу бар, dimension reduction дейді. Мысалы кейін үлкен үлкен деректерді қолданған кезде, жалпы үлкен деректерді оның барлығын қолданған кезде біздің компьютеріміздің күші жетпейді де, сол үшін оны біріктіру керек болады. Немесе негізгі, мысалы 100 бағаннан қолданыла 100 бағанды қолданғанша, осылардың арасынан ұқсастырып, мысалы тек қана 10 ғана, осы 100-ден 10 ғана айнымалын шығару мүмкін. Сол кезде бізде 100-дің орнына 10-ды қолданған тиімдірек. Сол секілді. Бұл мынау dimension reduction дейді. Көбіне principal component analysis деген бар, басқа да түрлері бар. Бірақ бұларды біз енді қарап үлгермейтін шығармыз. Біз негізі қарайтынымыз мынау регрессия бойынша, классификация бойынша және кластеринг бойынша біз қарап өтеміз. Енді ең нәрсе, мысалы одан бөлек тағы да былай қарайтын болсаңыздар, классификациялық мысалы түрлерінен былай не қандай кішігірім зерттеулер болатын болса, мысалы мына суретке байланысты көретін болсаңыздар, мына жерде мына түзу екі өлшемді айнымалылар көрсеткенбіз. Мысалы мына жерге бір қандай да бір x ойысы бойынша, y ойысы бойынша осылардың
бойынында нүктелері болатын болса, осылар бойынша бір түзу сызық табу керек болады. Болмаса мына жерде осы екі түрлі нелер болатын болса, нүктелер болатын болса, осы екі нүктені екі түрлі типке айналдыру керек деген секілді. Немесе сізде бірнеше деректер бар, осының өзінің ұқсас типтерін бір класқа айналдыру керек деген секілді. Жарайды, енді біздің негізгі тақырыбымыз регрессия. Негізі регрессияның мақсаты бұл сізде айнымалыны, өзіңізге мақсат етілген айнымалы, болмаса таргет деп айтайық, немесе dependent variable деп айтады. Негізі ауызша айтқан кезде dependent variable деген сөз көбіне зерттеу істеген кезде сіз осы dependent variable-ге, яғни тәуелді айнымалыға байланысты зерттеу істейсіздер. Мысал айтайық, регрессияны дұрыс түсіну үшін ең қарапайым бір мысал ретінде былай айтайын, иә. Мысалы, бізде бір район бар, районда үйлер бар, үйлердің бағалары бар. Сол үйлер, енді біздің мақсатымыз сол районда, немесе сол ауданда қандай факторлар, негізі факторлар деп айтады, кейде айнымалылар деп айтады. Қандай факторлар сол бағаға әсер ету мүмкін? Мысалы, егер мен үйді сол районнан үйді сататын болсам, немесе сатып алатын болсам, қандай факторларға қарау керек? Мысалы, мен сатып алушы болатын болсам, маған мектеп орналасуы болуы мүмкін, мектептің жақындылығы, жолдың бойында, немесе жолдан алыс жерде, там су бар, свет бар. Осыған байланысты бағалардың әсер етеді. Егер мысалы су болмайтын болса, онда мүмкін бағасы төмен түсуі мүмкін. Немесе қаланың ортасында болса, немесе парктің қасында болса, ол қымбат болуы мүмкін. Бұл жерде регрессиялық проблема. Неге? Себебі сізде мына факторлардың әсерінен өзіңізге негізгі мақсат еткен айнымалыны табу. Не жерде қарайтын болсаңыздар, негізі бірнеше түрлері бар. Регрессия деп атала береді, бірақ регрессияның ішінде, мысалы, мына түзу сызықтық регрессия дейді. Егер математикада болсын, немесе алгебрада болсын, ең қарапайым түрі осы жерде біз сызық, түзу сызық бойындағы түзу сызықты табу керек болады. Мысалы, бізде мына жер x ойысы бойынша y-ті тауып аламыз, осыған сәйкес ортақ бір мәндері қою арқылы түзу сызықпен жүргіземіз. Сонда мына жердегі негізгі нәрсе, қарап отсаңыздар, егер x факторы жоғарыласа дейді да, мысалы мына жерде қалай түсінеміз, x факторы жоғарыласа, онда осыған сәйкес y факторымыз да жоғарылайды деген сөз. Оған мысал ретінде айтатын болсам, егер үйдің, кез келген үйдің квадратурасы деп айтайыншы, болмаса бөлмесі, егер үйдің бөлмесі жоғарылаған сайын, немесе орналасу, жалпы үйдің бағасы, үйдің бөлмелері көбейген сайын үйдің бағасы қымбаттайды деп айта аламын да. Примерно бұл линиялық регрессия болып саналады. Екінші бір регрессияның түрі, негізі логистикалық регрессия деп атайды бұл, бірақ 0 мен 1-дің арасында тұратын, бұл негізі математикалық функция түрінде жүреді. Лог деген бар, жалпы логай. Бұл жерде негізгі мақсат, не жерде 0.5, яғни екі түрлі типке ғана болады. Егер 0.5-тен жоғары болса, ол бір критерий болады да, 0.5-тен төмен болса, онда екінші критерий болады. Негізі, егер жасанды интеллект сол секілді, немесе neural network деген секілді нәрселер өтетін болсаңыздар, болашақта болсын, онда сондай бір активациялық функция деп айтады. Активациялық функцияның бір түрі осы логистикалық регрессия. 0 деген сөз жанбайды, мысалы осы нейронды қолданбайды деген секілді, ал 1 деген нәрсе қолданады. Енді сіздерден қатты бір назар аударып қойын, бірақ бұның өзі де атауы логистикалық регрессия, себебі мынадан шыққанда бұны бір математикалық функциямен өзгертеді. Одан бөлек, бізде мына түзу сызық бар ғой. Мына жерде кейде, мысалы, квадрат теңдеу бар, иә, бізде квадрат теңдеу дегеніміз, егер мына жерде 2 болса, онда мынаның квадрат теңдеуі 4, мына жерде 6 болса, мынау түзу сызық емес, бұл парабола ретінде жүреді. Бұл көбіне полиномиялық дейді, яғни түзу сызық емес, бірақ нүктелерді байланыстырып келген кезде бізде қандай да бір регрессия. Регрессия деген сөз біздің факторымызға, x деген факторымызға y-тің әсері, y-тің мәні өзгеруі. Түсінікті ме? Егер осы жерге дейін сұрақтарыңыз болса, Zoom-ға жазсаңыздар болады, жалпы регрессия не екендігін түсіндіру үшін, түсінбей қалсаңыздар. Негізі, егер ең қарапайым түрі бүгінде өтетініміз түзу сызық, түзу сызықтың регрессиясы, бұл жерде бізде фактор болады, x деген бір фактор болатын болса, оған y фактор. Мына жерде өсу ретімен, яғни
X-тің айнымалылар X деген айнымалы өсетін болса, бізде соған сәйкес Y-тің мәні өсет деген секілді. Ал мына жерде қарап отырсаңыздар, кему түзу сызығы. Егер біздің X факторымыз көбейген сайын, Y-тің факторы төмендеуі мүмкін. Енді бұл жерге де мысалы түрлі, енді бұл жерде дәл қазір мысалы келтіре алмай тұрмын, бірақ бұл жерде бір түзу сызықтың бойында қарап отырсаңыздар, түзу сызықтың бойында әрине әрбір нүктенің бірден осы түзу сызықтың орналасуы міндетті емес. Бұл жерде қателіктер деген нәрселер бар, бірақ сіздер жалпылама алғанда бұл бір түзу сызықтың бойына келтіре аламыз деген секілді. Мысалы әрине мынау кішігірім, мынау түзу сызық болып тұр, егер масштабты үлкейтіп немесе түзу сызықтың жуандығын үлкейтетін болсаңыздар, мына жерде бір түзу сызық, үлкен бір түзу сызықтың бойында болар еді. Одан бөлек мына жерде полиномиал деп полиномиялық немесе түзу сызықтық емес регрессия. Өйткені қарап отырсаңыздар, мынау түзу сызық болатын болса, бұл түзу сызыққа сәл келмейді, себебі былай қарағанда бұл парабола түріндегісі бір регрессияның түрі болып келеді. Яғни мына жерде x болса, онда бұл квадрат теңдеу секілді арттырып өтеді, көбейеді деген сөз. Енді өзінің формуласына келейік. Бұл ең қарапайым нәрсе, x сызықтық теңдеудің формуласы. Математикада сызықтық теңдеу деген нәрсе бар. Мысалы, сызықтық теңдеу дегеніміз не? X-ке мынау алдында бір мәні болады. Бұл жерде былай түсіндірейік, мына жерде бір түзу сызық болатын болса, бірден осыны теңдеудің өзін түсіндірейік. Y дегеніміз біздегі тәуелді айнымалы. Бұл дегеніміз мына жердегі, егер екі өлшемді болса, екі өлшемді дегенім X дегеннің біреуі және мақсат қойғаным мынау айнымалы екіншісі, сонда бізде екі өлшемді. X-ке сәйкес Y-ті табу деген сөз ғой. Екі өлшемді. Үш өлшемді дейтін болса, бұл жерде де Y ойсы бойынша болады да, онда X және X-ке 90 градуста та Z не қосылуы мүмкін. Сонда бұл жерде үш өлшемді болып кетеді. Енді біздің жағдайда мына жерде ең түзу сызық. Қарап отырсаңыздар, мына жерде Y бұл біздегі мынау вертикально жоғары орналасқан Y-тің мәні тәуелді айнымалы. Біздің зерттеу жүргізген кезде негізгі мақсат осы Y-ге байланысты. Сіздің әрбір research болсын, PhD, докторантура, барлық жерде қарайтыныңыз осы Y. Y-тің мәнін табу, Y-тің мәніне әсер ететін факторларды білу, іздеу. Бета 0 негізі интерсепт дейді, немесе константа. Бір сөзбен айтқанда, әрбір егер мына бета болмаса, мысалы бета 0, онда әрдайым мына түзу сызықтың бойында X және Y бойында 0-ден 0 координата басынан бастайтын еді. Әрдайым координата ойысынан басталған кезде мына жерде қандай фактор болмасын, қандай әсер айнымалар өзгермесін, әрдайым өшерден өзгеріп отырады. Ол негізі дұрыс емес болып келеді, себебі әр түзудің өзінің бастау нүктесі әртүрлі болуы мүмкін. Осыған сәйкес бұл бета 0 дейді, бұл негізі кейде интерсепт деп айтады. Интерсепт немесе бета 0, бұл деген сөз қарап отырсаңыздар, мынау бастау нүктесі. Егер мына жерге енді шамалайтын болсаңыздар, онда 10-нан басталады. Мынау бета 0 деген біздің жағдайда мынау неге қарайтын болсаңыз 10. Егер мынау X деген фактор ешқандай әсер етпесе, 0 болса деген сөз, яғни мына жерде 0 деген мән болатын болса, онда бета Y-тің өзі X-тің мәні 0 болатын болса, Y-тің мәні 0 деген 10 деген сөзді білдіреді деген сөз ғой. Бұл бастау нүктесі. Одан кейін X деген өзі, бұл бізде кез келген independent дейді, яғни тәуелсіз айнымалы. Біз мынау негізгі мақсатымызға тәуелсіз бір айнымалы ретінде болады. Мысалы, кейде мынау X дегеніміз мысалы әртүрлі мәндер болады. Егер үйге сатып жататын болсақ, онда біздің не үшін тәуелсіз және бұл факторымыз, себебі оны былай қарапайым тілмен айтқан кезде, сіз алдымен деректерді немесе мынау статистик жалпы деректерді өзіңізге жинаған кезде сіздер жайылпылама, яғни әрине literature review-дан барлығын қарайсыздар, бірақ осы сіздің мақсаттаған нәрсеңіз тәуелді емес, тәуелсіз болу керек. Мына жерде фактор, мысалы тәуелсіз деген, яғни бұл бұған тікелей қатысты болмау керек, бірақ егер қатыстысын тапсаңыздар, әрине бұл қалай
түсінді, мен ойымды былай дұрыс жеткізе алмай жатырмын, өйткені ағылшынша ойлап отырмын да, бірақ қазақша сөйлеп отқан кісі ыңғайсыз болды. Жарайды, алдау әлде келім. Енді мына жерге бета 0 деген сөз, мына бета 1 деген коэффициент. Мына қараңыздар, коэффициент деген нәрсеміз өте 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 пайдалы нәрсе. Бұл деген сөз не нәрсе? Егер мысалы мына бета 0 0 деп есептей берейік, яғни түзу сызықтың бойында. Коэффициенттің негізгі мақсаты мынада. Егер де мынау x деген факторымыздың мына пәленшеге көбейтсек, пәленшеге азайтсақ, сонда біздің мынауның әсері дейді та. Мысалы айтайық. Егер де примерно мысалда, егер де мына жерде 10 болатын болса, мына жерде 10. Онда біздегі негізгі факторымызға 10 есе көбейтетін болсақ, 10-ға көбейтетін болсақ, онда мына жердің біздің негізгі факторымыз бірге арттырады деген сөз да. Бірге арттырады деген сөз. Оны қазір мысал ретінде де жеке-жеке қараған кезде тағы да түсін. Мынау біздің негізгі факторымыз. Енді қараңыздар, мынау е дегеніміз не? Біз мынандай бір түзу сызық сызамыз ғой, бірақ қарап отырсаңыздар, бұл жерде барлығы нүктелеріміз түзу сызықтың бойында емес. Бұл жалпылама средний статистический отклонение дейді. Жалпы қарайтын болсаңыздар, мына жерде жалпылама алған кезде бір түзу сызықтың бойында деп ойлап отырмыз. Бірақ шын мәнінде қателіктер бар мына жерде. Мынау нүкте, негізгі нүкте мына жерде болу керек, бірақ қателік бойынша мына жерде жоғары. Сонда мынау бізде е. Е дегеніміз бізде қателіктер, бұл қателіктер бола береді, сізде тұрақты нәрсе болмайды. Көбіне осындай тұрақты қателіктердің арқасында біз осындай түзу сызықты жүргізетін боламыз. Мынау түсінікті ма? Е дегеніміз мынау жердегі сызған кездегісі. Негізгі мақсат регрессия істеген кезде сіздер мына түзу сызықты табу керексіздер. Ол түзу сызық мына қателіктер те ескеріледі мына жерде. Жалпы осындай бір формула бойынша, жалпылама осындай формуламен шығарылатын нәрсе. Сұрақтарыңыз бар ма? Егер сұрақтарыңыз бар болса, қоя беріңіздер. Егер болмаса, ары қарай мен жауап бере берейін, жүргізе берейін. Енді қараңыздар. Бұл жай ғана бір мысал ретінде, мына жерде қарап отырсаңыздар, мен бағана айтқандай үйімізде. Енді бұл бір фактор ретінде, бізде бір фактор ретінде үйдің ауданы, енді аудан деп айта берейік, үйдің ауданы бойынша. Мен дауысым үзіліп-үзіліп шығып жатқан шығар мүмкін. Үйдің ауданына сәйкес бағалар әсер етеді. Шын мәнінде бұл үйдің ауданы тікелей бұған қатысы жоқ. Жалпы енді тәуелсіз фактор біздің өзіміз мақсаттаған, негізгі мақсаттаған пайымдау, зерттеуге, біздің зерттеуіміз мынау. Үйдің бағасы қандай факторлар әсер етуі мүмкін дейді. Мен сондай бір жорамал жасағым келіп жатыр. Үйдің бағасына әсер ететін факторлар соның бірі. Соның бірі үйдің ауданы. Үйдің ауданы. Қарап отырсаңыздар, мына жерде кішкентай үйіміз, ол мысалы 70 мың доллар тұратын болса, мен жалпылама 70 мың доллар. Онда мына жерде үлкен үйіміз, мынандай бір үлкен үйіміз, ол 160 мың доллар тұратын болса, егер қарайтын болсаңыздар, мынандай бір орта деңгейлі үйіміз, бұл егер осы түзу сызық бойында жүргізетін болсақ, примерно егер осы аудан мысалы айтайық, мынаны енді 10 дейік, мынаны мысалы 200 дейтін болсақ, осы 10-ның бағасы 70, мына 200-дің бағасы 160 болатын болса, осындай бір түзу сызық сызатын болсақ, онда примерно мына егер бізде бір 70 деген үй болатын болса, осыған тіке көтерген кезде бұл жерде мысалы бір 10 мың доллар ма, 100 мың доллардың көлемінде бір үй болуы мүмкін бағасы. Бұл бір түзу сызықтың бойынша. Бұл не үшін қажет дейтін болсаңыздар, сіздер пайымдаған кезде, жорамал жасаған кезде, жаңа бір деректі қолданған кезде осыған былай зерттей аласыздар. Мысалы көбіне осындай дата аналитикада немесе басқа жерлерде айталық, сіздерде мысалы крыша бар дейді, немесе колеса деп айтайық, колеса деген кәдімгі машиналар ғой. Сол жерде мысалы жаңа машиналар тек қана бір тойота іздеп жатсыздар. Тойоталар іздеп осындай сызық бойында жүрген, жылы бар там, машина жүрген фактор нелері бар, қанша жүріп өткені, состояниесі бәрі бар. Осының бәрі бағасына әсер етеді. Мысалы айтайық, бағасына әсер етеді. Енді сізде осындай бекітіліп қойған, сіз өзіңіз машинаңызды сол сатып крышаға қойып бағалағыңыз келіп жатыр. Бірақ сіз нарықты білмейсіз. Мынау нарықтағы түзу сызықтың бойы. Осы нарыққа сәйкес сіз бүкіл факторларды қойып шықсаңыз, сонда сізге примерно сіздің машинаңыз сәйкесінше қандай бағаға тұратындығын есептеп беруге жорамал жасайды. Немесе сіз керісінше айтсаңыз болады. Мысалы мен мынандай 100 мың долларға, мысалы айтайық, үй бойынша 100 мың долларға мен қандай үйдегі, мынау енді егер бір ғана фактор болатын болса, 100 мың доллар көлемінде қандай үйге мен
бағая бар аламын, қандай үйге мен шамам жетеді деген секілді үйді көре аласыздар осылай. Бұл линиялық регрессияның негізгі мақсаты. Бұл екі өлшемді, себебі бізде екі өлшемді бір факторымыз және айнымалы тәуелсіз тәуелді айнымалымыз табу, бұл бағасы, үйдің бағасы. Бұдан басқа да бар, негізі multiple linear regression дейді. Қарап отырсаңыздар, біз өткеніміз мына simple linear regression. Бұл не үшін simple? Себебі бізде бір ғана фактор бар. X1 деген бір ғана фактор. Ол x1-дің өзінің коэффициенті бар. Және мынау бета 0 ол не интерсепт деп айтады, немесе константа деп айтады, жалпы осы. Бұдан бөлек бізде multiple linear regression. Енді қараңыздар. Біздің адам баласы жалпы 3D-ді ғана көре алады, 3 өлшемдіні ғана көре алады. 3 өлшемді дегенім, мысалы біз енді 4 өлшем 4D-ні көре алмаймыз ғой, көз алдын елестету қиын ғой. Біз 3 өлшемді мен ғана елестетемін. Яғни 2 ғана фактор бар және оның негізгі фактор біздің айнымалы ол Y. X бар, Z бар. Осы екі түрлі фактордың арқасында біз Y-ді таба аламыз деп ойша келтіре аламыз да түз сызықтың бойында. Бірақ біз айттық қой бағана, мысалы колеса да деп айттық, немесе үйдің бағасына, мысалы үйдің бағасын тек қана аудан ғана әсер етпейді ғой. Ол жер көлеміне, мысалы сол жерде қанша сотық, 8 сотық па, 10 сотық па, немесе жері жоқ па, мүмкін ол жерде я бағана соның бірі су бар ма, там жолдың жағасында орналасқан ба, соседтері қандай, там білмеймін. Жалпы осындай түрлі факторлардың барлығы, мына жерге X1, X2, Xn бірнеше факторлар болуы мүмкін да, бірнеше факторлар. Соған сәйкес сол факторлардың барлығын табу арқылы немесе әсер ету арқылы біз негізгі бағаны таба аламыз. Егер игрек дегеніміз біздің мақсатымыз, егер бағаны жорамалдау, бағаны зерттеу болса. Әр қайсының өзінің коэффициенттері болады. Бұл коэффициенттің негізгі мақсаты мынада. Егер де мынау x2 деген мысалы немесе x1 деген фактор шамалап көбейтетін болса, біздің игрегіміздің қандай проценті арттырады немесе кемейді деген сөз ғой. Жалпы коэффициенттің негізгі мақсаты мынау біздің факторымыз, мысалы x2 деген факторымыз қаншалықты өзгерсе, біздің y-іміз қаншалықты өзгереді деген сөз ғой. Сол коэффициент түсіндіреді соны. Зерттеу жүргізген кезде бізде екі түрлі ғана негізінен екі түрлі айнымалар бар. Dependent деген сөз ол біздің мақсатымыз, біздің зерттеуге қойған айнымалымыз. Зерттеуге қойған айнымалы. Ол менің жағдайымда баға, үйдің бағасы. Ал independent variables, яғни басқа факторлар деген сөз, бұл мынау бағаға тікелей қатысы жоқ, бірақ басқа бір фактор. Қарап отырсаңыздар, мысалы үй там қандай материалдардан соқты, кирпич па, болмаса басқа ма, бұның барлығы факторлар. Бірақ біз білеміз, осы айнымалылардың барлығы біздің бағамызға әсер етеді деп түсініп отырмыз. Қарап отырсаңыздар, міне, simple, не үшін simple? Бір ғана фактордан тұратын. Міне, simple деген сөз бір ғана, мынау түзу сызық. Түзу сызықтың формуласы немесе функциясы деп айтады. Ал мына жерде multiple linear regression деген сөз бірнеше фактордан тұратын түзу сызықтың регрессиясы да. Так. Енді бағана үйге сәйкес мен бағана бір ғана аудан бойынша айтатын болсам, енді қараңыздар. Мына жерде енді x бойынша, x, y бойынша қараңыздар. Мынау size деген сөз үйдің жалпы ауданы. Енді fit американдық не бойынша. Мына жерде сол үйдің бөлмелері, бұл да бір бөлмелерден болады, 5 бөлмелі, 3 бөлмелі, 1. Одан бөлек мынау жерде қанша этаждық үй. Мына жерде қарап отырсаңдар, бір этаждық, мынау 2 этаждық, 2 этаж бір. Ол да бағаға әсер етеді ғой. Сол. Және қай жылы қанша жыл соғылып қойды, то есть қанша жыл бұрын соғылды немесе қанша жыл тұрып жатыр деген секілді. Мысалы, мынада мына жылы 45 жыл уже тұрып қойған, 45 жыл бұрын соғылған үй екен. Мына жерде 40 жыл, жалпы жасы, үйдің жасы. Ал мынау негізі біздің мақсатымыз why, бұл біздің мақсаттаған зерттеуге қойған айнымалымыз, яғни үйдің бағасы, мынау көбейтіндісі. Қарап отырсаңыздар, мынау жылдың әрине біздің ескі үйлер ол бағаға әсер етеді сол секілді. Біздің жағдайда мына жерде 4 түрлі фактор бар. Мынау ауданы, үйдің көлемі, үйдің бөлмелері, этажды және қанша жас үйдің жасы. 4 фактор бар. Енді қарап отырсаңыздар, осы факторлардың байланысы бізде есептеп бір формула шығарады. Бұл жалпы факторлар туралы түсіндіру және айнымалы не екендігін түсіндіру. Қалай әсер ететіндігін. Бұдан бөлек енді біз екі өлшем, не еді мынау
тікелей мынаған қатысы жоқ негізі. Мен жай ғана бұл жерде сіздерге x1 x2 дегенде сызбаса ретінде көрсеткендігім. Мынау жерде бізде тікелей ол бағанағы суретке қатысы жоқ. Бұл бізде үш өлшемдіні көрсету. Үш өлшемдіні деген сөз екі түрлі фактор, екі түрлі факторымыз әсер етуі. Қарап отырсаңдар, түзу сызықтың бойында. Мынау міне орналасу бойынша. Егер бізде мынаны қарайтын болсақ, мынау мынандай бір нүктелері болатын болса, былай қарайтын болсаңдар, ол анық емес. Бұл бізде түзу сызық емес. Бірақ түзу сызық болу үшін сіздер мынау екі факторды былай қоятын болсаңдар, міне мынандай бір жазықтық, яғни жазықтық x де факторлы болып отырады. Болмаса мынау былай, егер нүктені былай көрсететін болсаң. Және екінші нәрсе бар, r квадрат деген нәрсе бар. Бұл осы зерттеуде ең негізгі көрсеткіші осы r квадрат. R квадрат максимально 1. Бірге жоғарылаған сайын сіздің негізгі дұрыс факторларды таптыңыз деген сөз. Яғни сіз егер баға дегенді іздеп атсаңыздар, бағада бірнеше факторлар бар ғой. Ол бір ғана фактор емес, мысалы үйдің жолы, орналасу, басқа-басқа там 10 түрлі фактор болуы мүмкін, немесе там 20 түрлі фактор болуы мүмкін. Солар факторлар көбейген сайын негізі жақсы факторлар табатын болсаңыздар, мынау бірге жақындайды. Бірге жақындайды. Бірге жақындаған деген сөз, сіз үйдің бағасы, мысалы үй деген бізге мақсат зерттеу болатын болса, үйдің бағасына біз айттық, ауданы бар, бөлмесі бар, екі этажы бар, жасы бар, тағы да басқа суы бар, несі бар, көршілері бар, мектептен алыс жақындығы бар, қылмыс орналасуы бар. Сол сияқты бүкіл факторлар алып, сол негізгі факторларын бірге жақындатасыздар. Жалпы енді бірге жақындатсаңыздар, онда зерттеулеріңіз дұрысталып келе жатқандығы. Бізде бір ғана 1 минуттан аз уақыт қана бар екен. Осы жерге де бір тоқтатып, сұрақтарыңыз бар болса, сұрақтарыңызды қойып алыңыздар. Жалпы түсінікті болып жатыр ма регрессияның мақсаты не екендігін? Түсіндіре алып жатырмын ба? Сұрақтарыңыз бар ма? Менің дауысым естіліп жатыр ма? Жалпы үзіліп қалып отқан жоқ. Жақсы, жақсы естіліп отыр. Сонымен бұл бізде екі линиялық регрессияның екі түрлісін айттық. Біреуі қарапайым түрі, екінші бірнеше, яғни multiple linear дейді, бірнеше факторы бар, бірнеше айнымалылар бар линиялық түзу. Негізі линиялық түзу деп айтады, ол жерде мүмкін линиялық түзу болмайды, бірақ не үшін линиялық? Себебі егер бір ғана фактор болса, ол бір ғана түзу болар еді да. Бірақ мына жерді қарап отырсаңдар, бұл екі өлшемді болғандықтан, бұл жерде жазықтық та, түзу жазықтық. Бұл жерде линиялық деп айта алмаймыз, бірақ егер сәл жазықтық деп тура соған сәйкес түрлендірсеңдер, ол бір линияны көрсетеді. Үш өлшемдіні енді біздің басымыз оған қатты бір әсер етуі қиын көрсету. Бірақ олардың барлығы линиялық болып саналады. Енді бұдан бөлек бізде полиномиялық деген бар. Полиномиялық деген бұл да бір негізгі айырмашылығы сызықтық, бұл бір ғана түзу сызық болатын болсақ, полиномиялықта сізге қарайтын болсаңыздар, сол бір фактордың сол фактордың басқаша түрленуі. Мысал айтайық, мынау қарапайым түрі, мынау multiple, яғни бірнеше айнымалылары бар, кәдімгі факторлар коэффициентке тікелей фактордың көбейтіншісі. Ал енді қараңыздар, полиномиялықта кейде мынау x1-дің бірнеше версиясы болады. Мына x1-дің өзі бар, қарап отырсаңыздар, және x1-дің квадрат түрі. Немесе x1-дің n-ші дәрежесі. Былайша қарағанда x1-дің бір ғана фактор болса да, сол бір фактордың өзінде бірнеше нұсқадағы мынау квадраттық дәрежесі бойынша, немесе квадрат емес, жалпы дәрежесіне сәйкес өзгеріп өтілетін факторлар. Бұл қай кездерде, қандай жерлерде қолданылады дейтін болсаңыздар, мысалы біз білеміз де, енді мына жерді қарайтын болсаңыздар, мынау мынандай бір нәрсе бар, мынау мына жерде полиномиялық болып саналады. Қарапайым мысал ретінде мынау не бар ғой, акциялар бар, немесе мынау акциялардың там индекстер бар, там NASDAQ деп айтады, немесе CASE деп айтады. Жалпы мынау акцияларды сатып алған кезде, мысалы қазір биткоин төмен түсіп жатыр, басқа істеп жатыр, осындай секілді бір барлығын есептейтін, жорамалдайтын болсаңыздар, бұл түзу сызыққа сәйкес келмейді. Бірақ біз регрессия түрінде айтсақ, бұл полиномиялық әрбір факторлардың әсер етуіне сәйкес осы бір түзу сызықты сызсақ болады. Бұл жерде бізде полиномиялық фактор ретінде келеді. Не жерде қарапайым түрінде қарайтын болсаңыздар, x деген бір фактор бар, оның квадраттық факторын қарайтын болсаңыздар, бұл бізде квадраттық фактор мынандай болып өзгеретін еді. Міне былай
Екінші бұл кубик, яғни кубтық фактор не де бойынша. Мына жерде енді бірнеше факторлардың бірнеше түрлері бар. Былай қарайтын болсаңыздар, мына негізінен төменге қарай жиіліп түсіп бара жатыр. Жалпы оны сіздер зерттеп ол жалпы сіздерге қазір қажет емес, бірақ осындай нәрселер бар екендігін біліңіздер. Оның қолданылатын жері мынау кейбір түзу сызықтарға сәйкес зерттеуге өте қиын кезде полиномиялық регрессия. Оны көбіне трендті байқаған кезде, трендті жорамалдаған кезде, акцияларды сатып алатын кездерде осындай нелерді регрессиялардың түрлерін қолданады. Полиномиялық регрессияның түрлері. Мысалы қарайтын болсаңыздар, міне мына екі шеңді мынау кәдімгі не акцияларын сатып алатынды, мынаның әрқайсысы өскен кезде негізгі нәрсе мынау орташама болатын болса, осының көлемінің ішінде жүріп жатыр деген сөз де міне осылай. Так, енді әрбір түзу сызықты, мысалы бізде мынандай нәрсе болады. Бізде енді түзу сызық бар. Мысалы түзу сызыққа дейін енді нүктелері бар, иә. Нүктелер біз ортасынан істейтін болсақ, бірақ бізде r квадратымыз, r квадрат деген сөз ол қателіктердің квадраты деген сөз, да? Мысалы r квадрат қалай есептеледі? R квадрат дегеніміз мынандай бір түзу сызық қоятын болсақ, r квадрат әрдайым квадраттың арақашы негізгі фактор мен екінің айырмашылығын квадраттаған кездегісі айырмашылығы үлкен болған сайын бұл r квадраттың мәні кішірейе береді. Мына жерде мысалы қараңыздар. Мына менаның арасы не жер нүкте негізгі мына жерде, бірақ мына жақта осының арасындағы не үшін квадраттайды, себебі минус таңба болуы мүмкін. Өйткені мынау қарайтын болсаңыздар, мына төмен жағында, мына жоғары жағында да, бұл жоғары жағында. А мынау линияның төмен жағында. Сол үшін мынау минустарында егер өзінің ғана алып қосатын болсақ, негізгі суммасын алады, ол бізге нөлді беріп қалуы мүмкін. Сол үшін осының араларын квадраттайды да. Квадраттаған кейін r square деген нәрсе болады. Root square, r square деген сөз осылардың қателіктерді квадраттау. Минус таңбаларды квадраттайтын болсаңыздар, ол плюс болады да. Соның бәрін қосып, сол жердегі негізгі мәні, кейін турасын алған кездегі мәні шығады r square. Бізге бірге жақындау болу үшін нан қарайтын болсаңыздар, мынау осылай істейтін болсаңыздар, бұл мүмкін нағыз бірге өте жақын немесе 0.99 ба, бұл шын мәнінде сіздің түзу сызық емес, бұл өте overfitting деген сөз, сіз өте қатты детальны кетіп қалдыңыз деген сөз. Мынау өте детальны кетіп қалдыңыз деген сөз. Кейде ол бізге де қателік нәрсені береді. Детальны кетіп қалды деген сөз, бұл жаңа бір дерек келетін болса, онда сіздің мынау моделіңіз, модель деген нәрсе, бұл формула деп түсіндірейік, модель дегеніңіз сізге мынау орындалмай қалады. Сол үшін сізге мынандай да емес, тура осыған сәйкестендіріп барлық қателіктерді бірге айналдыру мақсат емес, бірақ мүмкіндігінше r square-ді көбейту керек. Түсінікті ма? Міне мынандай да түрі бар, мынандай осылай сәйкес нелер болады. Енді осыған сәйкес мен практикалық жұмыс ретінде көрсетейін, жалпы қалай жұмыс істеу керек, және оны сіздерге мысал ретінде мына жерге бір дерек алып қойдым. Егер шын мәнінде негізі Kaggle деген нәрсе бар, бұл жерде оқуға арналған немесе үйренуге арналған, жалпы дата сайентистерге арналған сайт. Бұл жерде бір кез келген ашық сорс, ашық деректерді алуға болады. Сондай бір деректердің бірі, Бостон деген Американың қаласы бар. Американың қаласында 506 түрлі реклама болған, жалпы үйлердің рекламасы. Орналасуына байланысты бағасын да көрсеткен. Мына жерде бірнеше 13 түрлі фактор бар. 13 факторды жинаған. Енді әрбір фактордың қарайтын болсаңыздар, міне мынау қағылашыла берсін. Қандай факторлар бар? Мына жерде мысалы бір фактор крим дейді. Егер крим деген нәрсе, бұл сол үйдің орналасуына сәйкес, енді неде Америка қатты дамып кетті деп айтатын болсақ, бізде кейде болады ғой, біз мысалы жолдың енді Каспик деп айтамыз, не дейміз, мысалы криминальный, постоянно криминал болатын жерлер көбіне үйдің бағасы төмен түседі деп ойлаймын мен жалпы. Онша емес жерлерде, мысалы криминал көп болатын жерлерде, ол жерде қылмыс көп болатын жерлерде үйдің бағасы скорее всего әсер етеді. Екінші нәрсе, бұл ZN деген фактор, мысалы бұл осы бір ауданның көлемінде қанша үйі бар. Егер үйі көп болатын болса, онда мүмкін үйдің бағасы әсер етуі, үйдің бағасы қымбаттауы мүмкін. Мысалы, центрде орналасқан болса, үй центр деген сөз не? Бұл көбіне үлкен үйлердің орналасуы, үлкен биік үйлердің орналасуы деген сөз. Мынау индус деген нәрсе, бұл сол жерде, сол индустриялық жерде
магазиндердің, енді көбіне магазиндер болса, бірақ магазин, мысалы қаланың ішінде бірақ магазин болса, ол онша емес, ол бір жерде, мысалы центрде орналатын болса, там цум барлығы бір жерде үлкен не, ол жерде скорее всего үйдің бағасы қымбаттайды. Өйткені мынау бизнес қалай дейді, магазиндер бар, немесе басқа да бар, кинотеатр басқа барлығы, яғни бизнестің үлесі сол районда, сол үйдің тұрған жерде. Одан кейін Бостон деген сөз өзеннің жағасында орналасқандықтан, өзеннің жағасында, ол жерде де істеген өзеннен қаншалықты алыс, өзеннің қанша, егер менің де жорамалым бойынша, мысалы өзеннің жанында орналасқан болса, Найбершка деп айтамыз, Найбершка скорее всего ол қымбаттайды, қымбат үй болады. Ол үй неден бол алыстаған сайын мүмкін ол қымбат емес шығар, енді примерно деп ойлап отқаным. Одан кейін мысалы енді ол жерде енді Алматымен салыстырайтын болсаңыздар, Алматыда таулы жағында, өйткені ол жақта таудан биікте болып отқан екен, ана машиналардың көптігінен кейде бізде бұлт не болады ғой, қара түтін болып тұрады ғой, ал таулы жақтарда ондай қара түтін болмайды ғой. Енді ол жер табиғаты таза, ол жерде мүмкін табиғат таза, ауа райы таза ауа болғаннан кейін ол жерде үйдің бағасы қымбаттауы мүмкін. Сол секілді мына азот оксид концентрациясы деген сөз қаншалықты ол жерде көп, неге аздығы. Одан кейін тағы бір нәрсе, RM деген сөз мына орташа үйдің бөлмесі, жалпы орташа үйдің саны дегенім мысалы бөлмелердің 5 бөлмелі бола ма, 3 бөлмелі, жалпы орташа сол районның немесе сол үйдің бөлмелердің саны. Одан кейін age деген нәрсе бұл мынау 19, енді бұл жер тағы да бір не, мүмкін үйдің жасы ретінде деп айтсаңыздар. Так, осындай түрлі түрлі факторларды жинаған, сөйткенде осы факторларға байланысты үйдің бағасына қалай әсер ететінін зерттеген. Міне негізгі зерттеу біздің үйдің бағасы және осылардың ішінде қай фактор қаншалықты әсер етеді. Жалпы түсінікті ма? Біздің негізіміз, таргетіміз, мақсатымыз мынау медиевы, бұл деген сөз медиан value, яғни үйдің орташа құны көбейтілген 1000 долларға. То есть бір кескілген мәннің, мысалы қараңыздар мына жерде. Егер мынандай бір үйдің мына криминальный процент несі анау, мына жерде қарайтын болсаңыздар, мына 24 көбейтілген 1000, 24 000 доллар деген сөз да, мысалы. Енді қай кездегі дерек екені нақты есімде жоқ. 14 түрлі фактор бар мына жерде. Бұл қарап отсаңыздар 1980 жылы жиналған дерек. То есть сол кезде жиналған дерек данный, да? Бұл былайша айтқанда 40 жыл бұрынғы дерек жиналған. Мынау соған байланысты зерттеу жүргізген. Яғни үйдің әсері, мына жерге қарап отсаңыздар, нағыз үйдің бағасы ол таза ауаға байланысты дейді да, мынандай сондай тұжырымға келген. Бұл осы зерттеудің арқасында дейді да, мысалы таза ауа болған сайын үйдің бағасы әсер етеді. Егер қаншалықты таза болса, үйдің бағасы соншалықты қымбат болады дейді. Ол да бір тәуелсіз фактор, тәуелсіз. Мына көріп тұрсыздар ма, не жерге мына осындай бір кітап, неге 1978 жылы әсер етеді. Және екінші бір кісі тағы да бір регрессия диагностик дейді. Жалпы айтқаным, осындай бір дерек жиналған, деректерді соған сәйкес зерттеген, зерттеу осы фактордың ішіндегі қай фактор қаншалықты әсер ететінін тексерген. Міне бізде 506 түрлі үй бар. Олардың мына жерге енді қаншалықты, қайсысы қандай екенін бағана кішігірім түсіндірдім. Мына жерде бар. Енді осыған бойынша бізде сіздерге алдымен бір түзу, түзу сызық, бір өлшемді, екі өлшемді деп айтайық. Екі өлшемді дегенім бізде y бар және x бар. Өйткені біз суреттейтін болсақ, онда бір екі өлшемді деп саналады. Енді осы факторлардың ішінде мен тек қана бір ғана факторын алып, соны зерттеп көрейін. Сонда бізде мынау регрессия қойған кезде қарап отсаңыздар, мына жерде нақты сан, нақты сан деген сөз, яғни бөлшек сандар түрінде. Бірден бір негізгі нәрселердің бірі регрессия, осы дискриптивтік тілінде байланып қалды. Дискриптив, яғни нақты сандардың мәндеріне сәйкес регрессия көбіне сонымен жұмыс істейді. Өйткені нақты сан болатын болса, мысалы 1, 2, 3, 4 қана болатын болса, осы 4 қана сан болатын болса, онда көбіне 4 түрлі классификация болуы мүмкін, 4 түрлі ма. Бірақ мынандай нақты сан болмаса, нақты, ойбай, бүтін сан болмаса, мысалы 1-ден там миллионға дейін, яғни миллион десе, бірақ 0.1, 0, сондай секілді сандарда арасына келіп қалатын болса, онда бұл регрессиялық проблемаға да жатқызуға мүмкін. Жатқызуға болатын еді, болады деген.
міне не істедік, бәрін өшіріп тастайын жазғандарын бәрін. Алдымен міне өзімде мынау хаусинг деген деректерімді істедім. Ол үшін мен тіпті маған нампайды керек емес әзірше. Мен жерге мен хаусинг дегенді өзім скачать етіп жүктеп алып осы жерде істедім. Бізде жалпы көлемін көру үшін осының екі таблицаның деңгейін көру үшін бізде shape деген нәрсе бар. 506 қатардан 13 бағаннан тұрады дейді да. Міне 506 қатар 13 бағаны 13 баған. Осылардың ішінде мына info дегеніміз қайындай типтері. Қарап отсаңдар бізде бірде бір наның барлығы сандар болғандықтан яки integer бүтін сандар немесе float нақты сандар. Одан кейін статистикалық нелердің қарайтын болсаңыздар, әр қайсының мына максималды және минималды немесе орта шамаларын былай көрсеңіздер болады. Бұл қай кезде әсер етеді? Не, бұл сіз жалпы дерекпен танысу, сіздің өзіңіз қандай деректермен жұмыс істеп жатқандығын көру. Одан екінші нәрсе, деректерді істеген кезде сіздер мүмкіндігінше арасындағы missing data дейді ғой, яғни жоқ мәндер бар немесе анықталмаған деректер бар ма, жоқ па, соны ескеру керексіздер. Егер ондай болатын болса, онда тазалау керексіздер немесе оған жаңа бір мән беру керексіздер. Бұл енді зерттеуге мысалы 40 жыл бұрынғы не бойынша дерек болғандықтан, бұл әттең зерттеліп істеліп қойған екен, арасында мынандай нан деген не айнымалылар жоқ. Барлығы толықтай қамтылған. Енді сіздер дерекпен және танысу үшін енді бұл жерде мен әдейі Seaborn мен көрсеткелі жатырмын. Бұл жерде не істедім? Мен дауысым естіліп тұр ма қазір? Анау Howling деген файлды жүктегеннен бастап тек дауысыңыз үзіліп-үзіліп естіліп тұр. Қазір естіліп тұр, иә. Howling осы жерден бастап қайталап түсіндірейін ба? Мен менен ғана ма деп отырсам, менде интернет нашар болып кетті ма деп. Е, бірден айтайын, мен жақта сәл мынау бүгін бір түрлі болып тұр интернет. Жоқ, егер записта дұрыс шығады десеңіз, онда жалғастыра беріңіз. Хорошо. Жалпы мен мына жерге не айтқан, кішігірім тағы да бір сыпыра қайталап өте салайын. Енді бір жерде айтатын кезде менде дерегім бар. Осы жерде 506 қатардан 13 бағанан тұрады. Әрқайсысын жеке-жеке мен мына жерде айтып өттім, қандай нәрсе, қандай факторлар екендігін. Одан кейін деректермен танысу мақсатында қазір де үзіліп-үзіліп шығып отыр да дауысым. Опа. Неде қатесіз болады деп үміттенейін енді. Ол жерде записте таза болады деп ойлаймын. Мына жерде мына факторлардың типтері, одан кейін мына статистикалық өлшемдері, статистикалық көрсеткіштері, өлшемдер көрсеткіштері. Дерекке дауысыңыз үзіліп отыр вообще. Қайта-қайта дауысым өше бергеннен кейін негізі бүгін сабақты біз тоқтаттық, бірақ мен мынау практикалық сабақты жеке запись қылып осыны мынау сабақтан тыс, яғни біз негізі сабағымызды бітірдік, бірақ осыны мен қазір қайтадан практикалық сабақты YouTube-қа жүктеу мақсатында тікелей мынандай жалпы запись жасап жатырмын мынау осы. Өйткені көріп жатсаңыздар, кейін сабақты көріп жатсаңыздар, басында теориялық сіздермен болды да, ал қазір практикалық бастадым. Және бұл қазіргі таңда ешкім сабақты тыңдаған жоқ бұл жерден бастап. Өйткені менде запись өте нашар болды. Сет өте нашар болды. Сонымен сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Бұл жерде бізде мынау exploratory data analysis деген сөз сіздің өзіңіз деректеріңізді танысу мақсатында. Әрине осы жерге дейін бізде танысып келе жатырмыз. Одан кейін мына жерден бастап мен әдейі мынау CNS, яғни Seaborn as CNS деп орнатпасаңыздар орнатуға кеңес беремін алдындағы сабақ бойынша. Енді мына жерде тағы да бір сұрақ түсіндіретін болсам, үлкейте салайын. Мына жерде не нәрсе бар? CNS, мынау бізде Seaborn, ішінде set деген бар. Set деген сөз біздің өзіміздің немізде орнатпақшымын. Мен несін размерін, суретімнің размерін орнатпақшымын. Ол 10.4 және мынау нүктелер бойынша сәйкесінше нүктелерді 30-ды біріктіремін. 30-ға дейін біріктіремін. Сонда қарап отсаңыздар, бізде мынандай бір нәрсе, мынандай шама шықты. Бұл деген сөз біздің әрбір 30-ші, яғни орналасу бойынша осы шамалардың, яғни бағаларының несі жиынтығы.
Одан кейін тағы да бір нәрсе бар, correlation matrix деген бар, корреляция деген сөз. Бұл бірнеше бізде айнымалылар бар ғой, мына жерде қарап отырсаңыздар, data frame деп жазайын. Бізде міне мынанша айнымалы бар. Осылардың барлығы бір-бірімен корреляциясы. Корреляция дегеніміз не? Корреляция дегеніміз егер де бір факторымыз ол өссе, екінші бір факторымыз соның өскендіктен неме ол да өседі деген сөз. Мысалы қарапайым нәрсе, егер доллардың бағасы көбейсе немесе бензин бағасы көбейсе, бүкіл тауардың бағасы қымбаттайды деген секілді. Бұл да енді тікелей корреляция болмаса, бірақ бұл да корреляция болып саналады. Мысалы свет пен ауар даладағы ауа болып тұрса, егер далада қараңғы болса свет жағады, егер далада жарық болса свет өшеді деген секілді. Бұл енді корреляция, керісінше кері корреляция да, яғни бұл жақта бізде свет жанды деген бір болса, ар жақта нөл деген секілді. Енді осы жерде корреляциялық өте маңызды. Бұл пандастың өзінде корреляция деген нәрсе бар, DF core деген нәрсе. DF core. Core деген сөз корреляция деген сөз. Мынау қарап отырсаңыздар, мынау бір-біріне егер бас диагональ бойынша бұлар бір, себебі мынау өз-өз болған екен бірге дейін. Мынаны қарайтын болсаңыздар, мынау CRM, ZN деген нәрсе біз зона бойынша бұл кері әсер етеді, кері әсері деген сөз. Әрине мына жерге көру сәл ыңғайсыздау, бір байқағанымыз бас диагональ бойынша бірге тең. Бас диагональ бойынша, ал қалғандарын тексеру керек. Сол үшін бізде осы мәнді, осы жердегі мәнді және барлық мәнді алмас үшін мен раунд деген сөз осыны түрлендіру, жүздіктен дөңгелек дейміз. Сөйтеміз де CNS-тің ішінде heatmap деген бір функция бар. Heatmap дегеніміз бұл осының түрлендіру. Әрбір цветті, әрбір санды цветпен алмастыру. Міне қарайтын болсаңыздар, мына жерде осы корреляцияны анықтай аламыз. Бізде мына жердегі бір дегеніміз бұл корреляция емес. Енді қалай түсіне аламыз? Егер керісінше қаралар болатын болса, бұнда оның кері әсері. Егер негізі корреляция үлкен деген шама бұл 0.8 кейде 0.9-дан жоғары, ол ондай факторларды негізі екеуін қолдануға болмайды. Бұл деген нәрсе не? Мысалы, егер сізде температура деген шама болатын болса, температураны. Оны сіз температура деп қолданатын болсаңыз, одан бөлек сізде Фаренгейт деген болатын болса, ол да бір температураның басқаша бір есептелген шама болатын болса, сізде мынау температура егер тікелей қатысты болса, яғни мынау температура өсті деген сөз, онда Фаренгейт бойынша өсет деген сөз, яғни Цельсиус өтсе Фаренгейт те өсет деген сөз. Фаренгейт төмендесе Цельсиус. Сол үшін осы екі шаманы да бірдей алуын қажеттілігі жоқ. Қарап отырсаңыздар, мына жерде 091, 091 деген нәрсе бар. Бұл рад деген, бізде рад және такс деген сөз 0.9 почти бірдей шамалас, яғни 91% корреляциясы бар деген сөз. Корреляция деген сөз, егер мынау 91%, яғни өссе, онда мынау 91% вероятностьпен бұл да өседі деген сөз. Бұл да бір-біріне корреляция деген сөз. Негізі бұл корреляциядан өте, мынау корреляциялық матрица деген өте маңызды нәрсені береді. Сіздерде бір факторды қайта-қайта қолдануды қолданбас үшін, мысалы Фаренгейт, бағана айтқан Фаренгейт және температура Цельсиус екеуі де бір нәрсе, то есть жалпылаған екеуі шамалы есептеуі басқа болғанымен, бірақ температура екендігін көрсетеді. Сол үшін бізге екі шаманы бірден алуға екеуін де бірдей алу дұрыс емес деп есептейді. Мына біздің жағдайда корреляциялық матрица дегеніміз, мына correlation matrix heatmap бойынша көрсеттік. Сонда осы жерде не түсінуге болады? Бізде мына rad пен tax екеуі бірдей әсер етеді деген сөз. Яғни rad дегеніміз индекс магистральды қолжетім, магистральды қолжетімділігі және сол мүлік салық ставкасы. Негізі қарап отырсаңыздар, бұл бір нәрсе аталуы бірдей емес, да? То есть аталығы бағана температура Фаренгейт, температура Цельсиус екеуі де бір температура болғанымен екеуі басқа, бірақ мына жерде салық ставкасы мен магистральды қарап отырсаңыздар, мынадай нәрсе көшенің бойына негізгі магистральға жақын болған сайын мүліктің сол жердегі үйдің салығы көбейе түседі екен. Қаншалықты магистральді алшақ болған сайын негізгі трассадан, онда салықтың көлемі де азаяды екен. Сонда бұл тікелей корреляция. Қарап отырсаңыздар, осындай корреляцияны енді екеуін де алуға бола ма? Енді қарап отырсаңыздар, бұл жер 0.91, алсаңыздар да болады, алмасаңыздар да болады. Негізгі заңдылық бойынша үлкен корреляцияларды алмауға тырысады, негізгі
фактор қатты әсер ету үшін. Бірақ мен өзімнің зерттеуімде 0,95-тен асқандарды корреляция бойынша, одан кейін тағы да VIF деген бар, variance in influence factor деген нәрсе бар, сол бойынша есептеу керек болады. Оннан асып керек. Ол да зерттеуде көрілсе қарсылар. Бұл осы нәрсені сіздерге және кері фактор деген бар, мысалы 0,70 ең үлкен шамамыз бізде 0,77 е 0,77. Бұл деген сөз мысалы dis және nox деген нәрсені қарайды. Dis дегеніміз бізде nox деген сөз азот оксиді, dis деген сөз бізде жұмыспен қамту орталығына дейінгі арақашықтық, яғни жұмыстың орталығынан қарап отсаңыздар, жұмыстың орталығынан қаншалықты алыс болса, сол жерде азот оксиді соншалықты төмен екен. Мысалы, қаншалықты жақын болса, жақын деген сөз жақын болған сайын ол жерде несі көбейеді деген сөз. Қараңыздар, міне, мынау жақын болды. Мынау жұмыспен қамту бір центр бар. Енді бар ғой, жұмыс тауып беретін. Сол жерге, я, менің ойымша, ол центрлерде орналасады, қаланың орталығында орналасады. Қаланың орталығында азот оксиді көбірек. Сол үшін қараңыздар, қаншалықты осы орталыққа жақын болған сайын, сол жердегі жақын болған сайын, міне, жақын болған сайын сол жердегі азот оксиді көбейеді. Қаншалықты алыс болса, яғни қаланың сыртында немесе ауыл жерде болған сайын, ол жерде азоттың несі төмен деген сөз. Осы азот корреляциялық матрица соны көрсетеді. Мына жерде менің мынаны минус. Мынау орталыққа қаншалықты орталыққа жақын болған сайын, мынаның несі азаяды деген сөз ғой, немесе кері әсер етеді, кері корреляциясы бар. Енді бізге көру үшін бізде мына қараңыздар, Elstat пен RM-ді ғана аламын. Өйткені бұл бойынша бізде Medief-ке, мынау біздің Medief дегеніміз мынау, осы жерде ең үлкен әсер ететін бізде, өйткені біздің мақсатымыз мынау, бағаны әсер ету. Бағаға ең үлкен әсер ету міне 0-74 статистика және RM 0,7. Қалғандары бұған қатты бір әсер етпейді. Бұл біз не түсінеміз? Сонда біздің негізгі факторымыз бойынша қалай таңдадық? Мынау корреляциялық матрицаны алдық, сөйттік те, мына 0,7-ден жоғары немесе 0,7-ден бастадық. Сонда бізде екі түрлі шамамыз, орташа бөлменің саны және мынау Elstat дегеніміз біздің қандай фактор еді? Lower subpopulation percent. Халықтың төменгі деңгейі, яғни кері пропорционал, қаншалықты халық тығыз орналаспаса, соншалықты бағасы төмен болады. Қаншалықты тығыз орналасқан сайын үйдің бағасы артады деген сөз. Енді елестетіп көріңіздер, қаншалықты деген қаланың ортасында үйлер халық көп орналасқан, ол жерде үйдің бағасы қымбат деген секілді. Бұл енді кері пропорционал екендігін көрсетіп тұр ғой мына жерде. Өйткені минус болып тұр да. Ал мына жерде үйдің тура пропорционал деген сөз, бұл қаншалықты үйдің бөлменің саны артқан сайын 0,7 да, мысалы бұл бағасы да артады деген, соғұрлым бағасы да артады деген нәрсе. Осы бойынша біз таңдап алдық екі түрлі фактордың. Сөйттік те, осының бойынша мынау нүктенің екі түзу бойынша істедік. Мынау қарап отырсаңыздар, екі өлшемді ғой бізде. Біздегі мынау Elstat дегеніміз бағанағы бөлме еді, мынау тығыздығы. Халықтың тығыздығы, қарап отырсаңыздар, міне мынандай бір түзу болу, егер түзу жүргізетін болса, мынандай түзу жүргізер еді. Үйдің бағасы қаншалықты халық тығыздығы азайған сайын, процент энергия өте азайған сайын, немесе көбейген тығыздығы азайған сайын, онда бізде халықтың несі көбейе береді деген сөз. Қаншалықты тығыз болған сайын міне бағасы. Немесе мына жерде үйдің бағасы қаншалықты үйдің бөлменің саны қаншалықты артқан сайын үйдің бағасы да қымбаттайды деген сөз. Енді бұл жерде тағы да нәрсе бар. Мынау дата, бұл жерде не істедік? Біз x дегеніміз былай көрсетсем, x that np дегеніміз нәрсеміз бар. Word numpy as np. Енді жерден тікелей көрсете салайын, бізде x деген екі түрлі факторлар бар. Біреуі мынау бір фактор, мынау екінші мынау бір фактор. Біздің мақсатымыз не еді? Біздің мақсатымыз мынау y еді. Y дегеніміз біздің мақсатымыз, яғни 0-ші индекстегі шама мынандай, мынау
бөліп алдым. Бізде енді үш өлшемде болады, скорее всего. Екі түрлі факторды алдық, таңдадық. Және негізгі мақсатымыз игірік бұл бағасы. Не бағасы. Енді мына жерде мынандай нәрсе бар. Енді біз тексеру керекпіз. SQL Learn'ның ішінде регрессия одан бөлек. Мынау модельмен жұмыс істеген кезде мынау train деген split деген бар. Енді біз модельді құрастырамыз. Модель деген сөз қандай бір формула. Бағанағы мынау логистика ненің ішінде формуланы шығарған едік қой. Мынандай бір формула шығару керек біз. Осы формула модель деп айтады кейде, осы формула дейді, немесе бір функция деп атайды. Жалпы айтқан кезде бізде қазір міне мынандай бір y-ден бастап және плюс e деген бар, осы жерге дейін. Осы екі түрлі факторымыз бар, және осының коэффициенттері бар, мына бетта деген бар, және y дегеніміз бар да бұл жерде. Осыған сәйкес бізде енді қаншалық моделіміз дұрыс істеп жатқанымызды тексеру үшін мен оны бөлем. Train деген нәрсе бар және prediction деген нәрсе бар. Жалпы біз 506 қатардан тұрады, соны 20% мен алып қаламын. Кейін сол өзіміздің модельді формуланы құрастырып болғаннан кейін соған тексеріп көремін. Міне мынау test size деген сөз, біз осының ішіндегі 20% тексеріп көремін. Енді қараңыздар, мынау train split 1-2 мән. Нерде x дегеніміз біздегі мынау айнымалылар, тәуелсіз айнымалылар, мынау тәуелді айнымалы. Біздің мақсаттаған test size 20%, енді random нерде random state деген сөз, біз алдында seed деген нәрсе бар, сол сияқты. Әрдайым осы бір деймін. Егер сізде мынау random seed қойылмай алса, random state қолданбалса, онда кез келген әр кезде әртүрлі мән беруі мүмкін да. Таңдаған кезде. Сөйтіп, мына жерде не бар? X train деген сөз, мынау бізде 80% осының ішінде және 80% мына қалған 20% мына жерде. 80% x-тің бізде айттық қой, мынау x дегеніміз шамамыз мынау ғой. X-тің осының ішінде рандом бойынша 80%-ын алады, қалған 20%-ын x test деп алдық. Міне, мынау 80% осында, 20% мына жерде. Мына жерде соған сәйкес y-ден сәйкес индекстер мен ғой. Y train дегеніміз біздегі мынау сәйкесінше, осы сәйкесінше train split-тің функциясы бөлгеннен кейін сәйкесінше индекстерді алады. Мына жерде сәйкесінше мына 0 осында болса, мына жерде де 0 болса, қалған 20% мына жақта міне. Міне қарайтын болсаңыздар, міне былай бөлген екен. 404 және 2, 2 бағанан және 102 бізде тест бойынша. Мынау 404 және осылар несі мақсаттаған таргеттеріміз. Айнама, тәуелді айнамалар. Бір шама көрсетін болсаңыз да, міне рандомды орналасқан. 33, 280, 502 арны орналасқан. Енді мынау игірік тест бойынша, бұған сәйкесінше игіріктің мәні бойынша, индекс бойынша 33 болса, мына жерде де 33 сәйкестендіріп мақсаттаған. Енді линиялық регрессия, бұл жерде SQLearn-ның ішінде линияр модель деген нәрсе бар. Осының линиялық, оның ішінде линияр регрессия. Бізде екі өлшемді болса да линиялық мультилинияр регрессия болады. Өйткені бізде бірден жоғары көп болса, уже мульти болады, көп деген сөз. Одан бөлек метрикс деген бар. Біздің неімізді қалай есептейміз? Біздің моделіміз қаншалықты дұрыс жұмыс істейтіндігін көру үшін R-square деген бар. Бағана естеріңізде бар болса, бірге жақын болған сайын біздің жұмысымыз жақсы деген сөз. Қалай істейміз? Линияр регрессияны деген алып аламыз да, осыны біздің модельдің көрсетеміз. Сөйтеміз, мына fit деген нәрсе бар. Fit дегеніміз орнықтыру, яғни жұмыс істету да, былай айтқанда фитнес деген неден шығады? Жұмыс істеп, тренировка деген да, тренировка деген ғой енді. X трейнде осының сәйкесінше коэффициентті табуға тырысады. Коэффициент, өйткені бізде мынау тұрақты сандар ғой, мыналардың барлығы тұрақты сан ғой. Коэффициент дегеніміз не еді? Коэффициент дегеніміз қазір. Коэффициент дегеніміз мынау еді ғой, естеріңізде болса, бетта. Мынау X әрдайым бірақ тұрақты шама болады да біздің жағдайда. Біздің тренировка жасаған кезде мынау бетталардың түрліше өзгертеді. Ол негізі математикалық функция бойынша есептеп отырады ғой енді. Мынау беттаны табуға тырысады, бетта 2-ні табуға тырысады және бетта нолевойды табуға тырысады әрқайсысының бойынша. Соған сәйкес осы бір тұрақты бір шамалы бар. Өйткені қараңыздар, бізде x-тің 400 шамасы бар, x1-дің 400 шамасы бар, x2-нің 400-ден аса шамасы бар. Осылардың барлығында бір сөзбен сүйреттейтін коэффициент болу керек. Әрине ол біреуіне дәл болатын мүмкін, біреуіне дәл шамалау керек та, мына коэффициенттің шамалау керек.
Және бета нөл шамы. Сол кезде әрдайым қандай да бір игіріктің мәніне сәйкестендіреді, сәйкес жақын келеді. Жақын келеді. Міне. Сонда мынау жерде бізде осының бит екі түрлі шама бар, екі түрлі фактор. Мына жерде біздің мақсатымыз осыған байланысты түрлі фактордың коэффициентті түрлендіріп тренировка жасаудың арқасында бізде бір шамаға келеді. Міне. Мындай істедік. Енді қараңыздар. Мына жерде енді біз істеп алдық қой. Енді біз тренировка жасадық. Мынау линеярлық модельдің өзінің несі бар. Функциясы бар. Міне, егер қарайтын болсаңыздар. Енді бір түсініксіздеу шығар ма? Иә, мынандай түсініксіздеу. Енді коэф деп жазып қояйық. Коэф коэффициентін шығарып береді. Міне, мынандай коэффициент қойып берді. Қарап отырсаңыздар, мынандай коэффициент дегеніміз не? Мынау бета бірге, бізде бета дегеніміз x-ті ашып көрсетейін. X-ті. Бізде мынау L-стат дегеніміз қаншалықты халықтың тығыздығына байланысты ғой енді, қаншалықты тығыздығы. Сонда бұл жерде мынандай 0771 да, осыны өз тренировка жасаған кезде, яғни түрлендірген кезде осындай кері әсер етеді екен да. Ал несі міне 4/5 болады. Бұл деген сөз бізде егер де мына 4/5 айнымалымыз былайша айтқанда 4/5-ке әсер етсе дейді да, бір мына түрленсе 4/5, онда біздің бағамыз біршама секірет деген сөз. Негізі қаншаға секірет дейтін болсаңыздар, мынау бастапқы кезде айнымалыларды оқыған кезде мына жерде 1000 долларға дейді да, егер сіздің бір қадамыңыз, бір индексіңіз дейді, бір индекс түрлендірген кезде ол 1000-ға әсер етеді деген сөз, 1000 долларға деген сөз. Сонда мына жерде мынаның былай әсер етеміз ғой енді. Бізде мақсатымыз мынау еді ғой. Мынада 4 бөлмелі, 4 бөлмелі емес, коэффициент 4/5-ке бір өзінің коэффициенті бойынша 4/5-ке әсер ететін болса, онда бізге біздің тәуелді айнымалымыз бірге арттырады деген сөз. Егер мынаны 0.7-ге мына несі бойынша, тығыздығы бойынша төмендетсек, онда біздің мынаны керісінше төмендетсек, онда біздің бағамыз қайта қымбаттайды деген секілді. Енді prediction, бізде x-train деген бар еді ғой. Осыны тренировка жасап, істегеннен кейін модулімізге істейміз. Мынаның мәндерінің барлығын, өйткені бізде мынау x-train бар. Негізі x-train емес, мына жерде x-test болу керек. Мен өзім қателеспеймін, x-test. x-test бар, мына жерде x-train predict. Ойбай, мына жерге де көрсеткім, екі түрлі шаманы көрсеттім. Қараңыздар. Енді біз моделіміз қаншалықты дұрыс жұмыс істейтіндігін, бірінші өзіміз тренировка жасағанды, одан кейін тренировка өз-өзіне prediction жасаймын, өз-өзіне жорамал жасаймын. Жорамал. Сөйтемін де ол жорамалдан шыққан мәнді мынаған теңестіремін. Ол бір қандай да бір мән бар ғой мына жерде. Жеке істеп қояйын. Қадам. Бұл бастапқы мынау x-train деген сөз, мынау мен тренировка жасалған және y-train мен істедік қой біз мына жерде. y-train деп. Мен қазір мынаны модельдің өзіне қайтадан өзін тығамын да, сөйтіп көремін, тексеріп көремін. Бізге шамалап мынандай мәндер берді, мынандай мәндерді. Енді не істеймін? Мынау түзу сызықтың бойында осындай мәндер бар. Егер x-тің мәні мынандай болса, мынандай болады. Енді осыны осы жерде мынау мән бар ғой бізде. Ұзындығы 404 болу керек. Мынаның ұзындығы 404 болу керек. Мынаның ұзындығы міне 404. Бірақ негізгі таза өзінің бағасы ол y-train бойынша еді. y-train деген сөз осы бағалар ғой енді. Осы үйдің бағасы. Міне осы бағалар, міне мына жерде де 404. Мысалы, 13/1 берді ғой мына жерде. Мынандай 13/1 не бойынша? Ал мына жердегі бойынша қарайтын болсаңыздар, енді бұл бірден бүйте салайын. Біріншісін ала салайын 0 деп. Немесе бастапқы 5 шамасын ала салайын алғашқы. Алғашқы 5 ма? Мынан қарайтын болсаңыздар, мына 15 сынау бар, мына жерде 13 беріп тұр. Мына жерде 50 болып шықты да, бізде бірақ оны 36 қылып берген екен. Мына жерде 8 болып тұр, бірақ біз негізіне моделіміз 15 қылып беріп тұр. Мына жерде 20 деді, мына жерде 24. Мына жерде 12, мына жерде 17. Қарап отырсаңыздар, өзі тренировка жасалған біздің данныйымыз бойынша мәндері бірнеше ауытқу бар. Яғни error деп айтады. Error деген сөз енді қалай есептейміз? Error дегенді қалай табамыз? E дегенді.
Е дегенімізді мына 15 мына мәнінен мынаны алып тастаймыз да, егер ол минус бола ма, мысалы қараңыз, мына жерде плюс болуы мүмкін да. Міне былай істейікші, алғашқы екеуін көрсетейін. Оны ол үшін x train мен алып таста, сіздерге енді түсініктілеу болу үшін істеп жатқан бұл. Бізде мына нампайға айналдыра салайыншы осы. A дегеніміз нампайымыз бар. A тең np array ya yeah, mınandı bar. Sol olan sekiz ne jerge mına b degenimiz de ala salayın. Mına we train train alğaşqa 5 yun. Alğaşqa 5 yun. Bizde mınandı bar. Mınandı bar. Endi osının ayırmasını tabayın. Ayırması degen söz misal mına ayırması bar, niye bar? Yani absolüt degen ayırması bar, qatesi bar. Osıları tabayın. Bul kezde bitem s degen männi alayın. A alınğan b dep alayın. Sonda qarap otsaŋızlar, mına jerde keyde minus taŋba bar, mınau bar, mınau bar. Osılarning barlığın bul qateliktir. Mına tüzüsün biräw joğar jağında ornasqan, biräw tömen jağında ornasqan. Osında eger mınanın barlığın qosatın bolsam, mına endi summası dep alatın bolsam, мынаны сумма деп алатын болсам, міне. Онда бізде мынандай шама береді. Бірақ бұл ол дұрыс емес шама болуы мүмкін. Сол үшін біз бүйтеміз. Қателік тапқан кезде осының квадраттаймыз, яғни с квадраттаймыз деген көбейту болмаса өз-өзіне көбейте салайық. Сөйтейік та осының суммасын алайық. Әрине бұл квадраттаған үлкен санның өсу береді. Мынаның квадраттайды, мынаны әрқайсы жеке-жеке көбейт деген кезде. Үйтеміз да осыдан шыққан мәнді мен түбір астына алайын. Бұл түбір астын алу үшін SQRT дей салайыншы, енді егер менде SQRT болмаса былай істей салайын, мына жерге SS деп алайын. SS тең C көбейтілген C, осының суммасы міне мынау. Ал мына жерде енді біз нампайды қолданып жатқандықтан, нампай бұда SQRT қолданбайтын шығар. Былай қолданбайды. Сол үшін енді математика, ойбай, суммасынан алғаннан кейін барып алу керек. Бірақ сонда да import from mass import sqrt дейін да. Сөйтейін де мынаны осыдан шыққан мәнді sqrt деп алайын. Бізде міне мынау негізгі суммасы мынандай ғой, ал негізгі айырмашылық 16. Осы 16 шықты. Енді осыдан кейін r square деген нәрсе бар. R square дегеніміз не? R square дегенді ол бұл жерде mean square error міне мынаны шығарды. Орта шамадағы бойынша 16. Енді қараңыздар, бізде 5 қана шама бар ғой. Осыны біз 5-ке бөлеміз не жерде? Мынандай шама береді. Бірақ егер суммасынан 5-ке бөлетін болсақ, бізге негізгі қателіктер бар. Әр қайсынан среднем осындай қателіктер бар деген сөз, да? Среднем плюс минус. R square деген бұл жерде де егер несін қарайтын болсаңыздар, енді формуласы нақты есімде жоқ, бұл жерде дайын не болғандықтан R square-ді қолданасақ, train мен predict-тің осының R square қаншалықты пайыздық көрсеткіші қаншалықты сәйкес екенін көру үшін. Міне 5 те 63 болды. Мынау R square 63 қана процентін түсіндіріп берді. 63 қана процентін түсіндірді. Яғни осы екі фактор 63 қана процентін түсіндіреді екен. Біздің үйдің бағасының 63 қана процентін түсіндіреді. Ал тестте міне 66 қана процентін түсіндіріп жатыр. Бұл жерде де мен былай істеп көрсете салайын. Бастапқы кезде мысалы 5-ке дейін деп алайын. Мынадай 5, мынаны да бастапқы кезде 5-ке дейін деп алып көрейін. Сол кезде опа. Y train. Мына жерде ғой міне. Шамалары мынау болды. RMC Y-тен мынаны 5-ке басайын. Біздің алғашқы мынау 3 мәніміз бар еді мына жерде. Мынау біз 5 мәнді алдық қой мына жердегі. 5 мәннің өздерін ғана R square-ын тапқан кезде бұл жерде 72 ғана процент 76%-ты түсіндіреді екен, да? 76%. Бағана алғашқы 5 үй болған кезде. Сол үшін сіздерге мынау керек емес. Бұл жай сіздерге түсіндіру үшін қойдым. Міне r square r2 осыларын келтіреңіз. Міне өзін істеген кезде қайтап сыйсылайық. Өзін істейтін болған кезде бұл түп несі негізгі ауытқулары түбір астына ауытқуынан болды. 5 те 63 сонда плюс минус
плюс минус түзүү сызыктан беске жогору немесе беске төмөн деген сөз го. Беске жогору, беске төмөн деген сөз. Ал тест кезде баана 20% оларды биз текшерген жокпуз, ал кезде бесте өшө. Мына жерге карап отсаңыздар, мынау төмөн болган сайын мынау жогорулана баштайт деген сөз. Ал энди предикт жасаган кезде мындай түзүү сызык коюлду. Карап отсаңыздар, мындай негизги биз түзүү сызык, бирок чын маанинде бул мына predicted value, мынау көк көк биздин негизги нерсе, мынау биздин линиялык түзүүбүз осылай өзгөрөт дейди. Ал мынау коэффициенттердин формуласы боюнча. Сонда биздин коэффициентибиз мынау нөлден басталат, мына жердеги басталат мааны, мынау коэффициенттер го, мынау интерсепт деген нерсе бунун баарлыгын мынау линиялык модельде коэффициент деп былай аласыздар, интерсепт деген алгачкы мааны. Мынау x координата оосунда, y оосундагы x нөл болгон кезде башталуу нүктөсү. Сонда мындай бир формуланы берди. Биздин факторларыбыз x1, x2нин факторларына x бирдин фактору болгондо коэффициенти мындай, x2нин коэффициенти боюнча мындай биз мындай алган кезде. Интерсепт мынау ол практикама кезинде. Не осылай. Сол секилде мына формуласы боюнча мына былай тур. Биздин 3 өлчөмдө мына x1, x2 жана y боюнча мындай кылып көрсөтүп тур. Так. Энди караңыздар, мен барлык осы жерде бүкүл факторлорду, яны мультитаск факторлорунун барлыгын алам да, бирден сол линиялар регрессинге кое салам. Биз гана багана эки гана маанды алдык. Энди мен бүкүл мына 13 арине мынаны колдонба, мына жердин барлыгын, ошол жерге дейин барлыгын алам. Осы факторлордун баарын алам да, статистик алына айбай. Мына x деген маан, я бизде уже бөлүп койгон экенбиз го. Мына караңыздар, мына калай бөлдүм. Drop мынаны бөлдүм, x деген маани мынау эле. Мына жерде бизде эки гана айнымалы бар эт. Мына эки гана айнымалы бар эт да, эки гана фактор. Ал мына жерде мен бүкүл факторду алдым, бүкүл факторлорду алып чыктым. Осы факторлордун баарлыгын линиялык регрессияга коямын, сөйтөм да текшерип көрөм. Сонда караңыздар, мына жерде коэффициенттер боюнча ар фактордун өзүнүн коэффициенттери мынау. Ал интерсепт моделдин интерсепти 41. Сонда бизде осылай басталат. 41 алыпчыларда x1дин мына факторго көбөйткөндө мына ар кайсын жеке-жеке көбөйткөндөгү фактору. Одан бөлек мына багынагы нерсе мындай формула боюнча да чыксам. Сонда мындай нерсени жалпы OLS деген бар, мине мындай 41-де мынау катты әсер ететін фактор, мынау әсері, яғни криминалымызды 3 жылдышаны күтсіндіріп жатыр. Мындай мысалына индустриялық нәрсе, яғни бизнес қаншалықты ол жерде бар жоғы ондай қатты әсер етпейді екен біздің факторымызға, біздің бағамызға ол қат оншалықты әсер етпейді екен. Біздегі әсер ететін 3 жылдышалар деген сөз, нөл деген сөз. Егер мынау кішкене өзгеретін болса, онда мына жердегі әсер етуі өте үлкен деген сөз да. Мынау мысалы 0.1 есе өзгерсе, онда мынау әсер етеді. Сонда біздің негізгі R-скөріміз, қарап отырсаңыздар, 72%-ты түсіндіреді. Осы факторлардың барлығын қолданған кезде бізге 70 почти жуықтағанда 73%-тік факторларды біз таптық деген сөз да. Әлде болса зерттеу ары қарай 22 факторды іздеу керек. 22% факторда әсер ету керек. Ол енді оны сіздер табу мүмкін емес те болуы мүмкін. Сол үшін осылай жалпы зерттеулер жүргізеді. Міне осы. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, қоя беріңіздер. Сұрақ болмаса, онда осы жалпы бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау саламат, аман болыңыздар.